Армысыздар, достар, қалайсыздар? Қазір мына жақтан кез келген бір жағынан бір ән сұраймыз. Жаңа әдебиет, өнер дейміз. Мақал мәтелге жауап берген жанға. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қалыңыз қалай? Жақсы. Есімім Ерлан болады. Есімім Ерлан. Мұхаммед. Жалпы тиктокта мен үнемі мақал мәтел, қазақ әдебиетіне байланысты, өнерге байланысты сауалнамалар жүргіземін негізінде. Енді қазір менде сізге екі жанр бар. Қазақ әдебиеті және өнер. Қазақ әдебиетіне байланысты болса, ол мақал мәтел болуы мүмкін, нақыл сөз болуы мүмкін. Ал өнерге қатысты болса, ол енді бір әнге байланысты болуы мүмкін. Сізге қайсысы жақын? Өнерге сонда сұрақ қоясыздар ғой, иә? Өнер Иә. жағын алайық, иә. Иә. Өнер болса, енді сұрақ қоймай қояйын. Кез келген өзіңіз білетін, жеңілдеу болсын, қазақтың халық әндерінен бір айтып берсеңіз. Бір қайырмасын дейміз бе, жалпы қазақтың халық әндері енді. Жас онда халықтың халық әні Сәулем ай деген бір қайырып берейін, иә? Аяғыма кигенім бұлғар етік сәулем ай, табанымнан барады ызғар өтіп сәулем ай. Жақсы болсаң келерсің судан өтіп сәулем ай, жаман болсаң кетерсің суға батып сәулем ай. Ай, тамаша, бауырым. Есімің кім? Мұхаммед. Мұхаммед бауырым, міне осы өз атынан саған сыйақы, ақшалай сыйақы қабыл ал. Рахмет. Көп рахмет, бауырым. Осыны Ерлан Қабатай деген парақшадан көресіз бұйырса. Жақсы, сау бол.